Құрметті достар, қалдарыңыз қалай? Өткенде Малтабу сайтына біраз өзгерістер енгізіп жатқанымызды хабарлаған болатынмын. Соның бірі, мына әрбір ауданда жеке-жеке бағана қылып қостық. Енді мойындау керек, бұған дейін сәл ыңғайсыздау болатын. Біз ірі-ірі облыс қалаларды ғана көрсететінбіз. Енді сол кез келген облыстың арасында бір аудандар бар. Бір аудан мен екінші ауданның арасы 400 км деген сияқты. Енді бір сиыр, бір жылқы үшін 400 км-ге сабылмайсың ғой. Сондықтан елге ыңғайлы болсын деп Шығыс Қазақстан болсын, Ақтөбе, Атырау, Маңғыстау, Түркістан, Қызылорда қай аймақты таңдасаңыздар да сол облысқа тиесілі бүкіл аудандарды жеке бағана қылып қостық. Сұраныс бар, мына хабарландыру аз болып жатыр. Сондықтан үйде отырып мал бордақылайын десеңіз де, ет сатсаңыз да, жұмыртқа сатсаңыз да, ірімшік қаймақ сатсаңыз да, өзіңіздің тұрғылықты ауданыңызды теріп, әдемілеп суретке түсіріп, мекенжайыңызды, телефоныңызды қалдырып хабарландыру беріңіздер. Заман өзгерді. Бір дүниені сату үшін қашанғы біз базарға барып сабыламыз, оның арендасын төлеуің керек. Қаншама уақытың кетеді. Енді хабарландыру беру тегін, дайын платформаны дайындап қойдық. Содан осыны пайдаланыңыздар. Бұл енді үлкен жобалардың басы ғана. Өткенде уәде еткендей қазір кәсіпкерлермен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Алдағы уақытта 5 миллион теңгеге дейін мына тегін гранттар тарататын боламыз кәсіп бастағысы келетіндерге. Біз Малтабу сайтында да белсенді ақпарат тарататындарға оларды жылдың соңында марапаттау болады. Сондықтан атсалысайық, әр қазақ бай болсын.